Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Айжан апай және оқушылар Кәусар, Ғазиза және Хадиша. Алдымен біздің арнамызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Баршаңызға сәттілік тілейміз. Бүгін бірінші сабағымыз. Қазақ тілін жылдам әрі тез үйрену үшін мынадай бір 7 заңдылықты біліп алуымыз қажет. В казахском языке нет необходимости различать род. В русском есть. Это красота, своеобразие и тонкость грамматики русского языка. В казахском языке данное понятие передается контекстуально. Определите, пожалуйста, род следующих слов: стол, ручка, книга, окно, мама, бабушка, папа, зеркало. Мама, бабушка женского рода, стол мужского рода. А у нас отныне все будет передавать универсальное слово «ол». Вам повезло. В русском языке ударение подвижно. В казахских словах ударение преимущественно 99% падает на последний слог. Усваивайте язык просто. Поставили ударение на последнюю гласную, и вы уверены, что произнесли слово правильно. Мысалы, қала, қалалар, қалалары, қалаларымыз. В русском языке на вопрос «кто» отвечают все одушевленные слова. Например, человек, собака, корова, лошадь и так далее. В казахском языке это понятие унифицировано. Все, что вас окружает, отвечает на вопрос «что?». Не. Кроме человека. Это, безусловно, облегчает путь усвоения. Тақтаға қарайық, оқиық. Кім? Адам. Кім? Журналист. Не? Тауық. Не? Кітап. Не? Ит. Не? Дүкен. Четвертое. Сказуемое ставится в конце предложения. И это очень удобно. Например, Самат кинотеатрға барды. Мысалы, Айнұр дүкенге барды. Марат Астанаға барды. Поставьте глагол на последнюю позицию, и вы всегда можете быть уверены в том, что предложение произнесено правильно. Пятое. Приехал, уехал, переехал, выехал, съехал и так далее. Пальцев не хватит для того, чтобы перечислить все приставки. Вы согласны? А в казахском языке красота. Нет ни одной приставки. Это передается другим универсальным путем, иначе говоря, специальными словами. Шестое. Предлоги совершенно отсутствуют. Чтобы по-русски передать местоположение любого предмета или человека, например, ключей, необходимы разные предлоги. В одном случае в другом случае на, в третьем случае у, в четвертом случае понятие места выражается при помощи окончания. Все эти 4 формы в казахском языке можно передать одним аффиксом «да», который гармонично сливается со словом. Тақтаға қарайық, оқиық. Ключ в кармане. Кілт қалтамда. Ключ на столе. Кілт үстелде. Ключ у меня. Кілт менде. Ключ дома. Кілт үйде. Особенным моментом является закон сингармонизма, иначе гармонии. В каждом слове казахского языка звуки живут в гармонии, в созвучии. Каждое слово звучит как ритмичная музыка. Обратите внимание, если основа слова мягкая, то есть слово звучит мягко, соответственно, необходимо добавить мягкий вариант аффикса, для того, чтобы слово звучало гармонично. Если основа твердая, то есть звуки слышатся твердые, и аффикс необходимо добавить твердый, чтобы в слове буквы были в согласии, необходима гармония. Тақтаға қарайық, оқиық. Нанда, далада, балада, анамда, қалада, асқарда. Құрметті оқушылар, енді бүгінгі өтетін жаңа сөздерімізді жазып алайық және менің артымнан қайталайық. Нан,
сүт, ата, әже, әке, ана, дүкен, үстел, қала, көше, үй, бала, бар, жоқ. Бүгінгі өтетін көмекші сөз тіркестерін жазып алайық. Оқиық. Давайте почитаем. Тақтаға қарайық. Давайте посмотрим на доску. Тапсырма. Задание. Мысалы. Например. Үлгі. Образец. Сурет салайық. Давайте рисовать. Құрметті оқушылар, сабағымыз осымен аяқталды. Енді естелікке фотоға түсейік. Келесі сабағымызды көріңіздер.